балалардың болашақ дағдыларын қалыптастыру. Қазақстандағы балаларға қосымша білім берудің міндеті технологиялық құзыреттілік, командада жұмыс істей білу, олардың оқуға деген ынтасын, іскерлік және әлеуметтік белсенділігін ескере отырып, тиімді коммуникация, жалпы адамзаттық құндылықтарды қалыптастыру. Елдегі қосымша білім әртүрлі және көп бағытты. Жалпы білім беретін мектептер мен мектептен тыс ұйымдардың үйірме сабақтарына 3 миллионға жуық бала тартылды. 1600-ден астам мектептен тыс ұйымдар оқушылар сарайларында, жас техниктер станцияларында, туристерде, натуралистер мен экологтарда, балалар музыка, көркем өнер мектептері мен өнер мектептерінде, аула клубтарында, қызығушылық бойынша ұйымдарда, сауықтыру лагерлерінде, оқу әдістемелік орталықтарда балаларды бос уақытын қамтамасыз етеді. Балалар мектеп үйірмелерінде де қызығушылықтары бойынша қосымша білім алады. Олардың саны 56 мыңнан асады. 1,5 миллионға жуық оқушы қосымша білімнің бағыттары бойынша келесі үйірмелерге қатысады. Музыка, көркем эстетика, сәндік қолданбалы, ғылыми-техникалық, экология, туристік өлкетану, әлеуметтік педагогикалық және басқа. Республикадағы балаларға қосымша білім берудің барлық жүйесінің тұрақты дамуын қамтамасыз ететін жағдайлар жасау мақсатында балаларға қосымша білім беруді дамытудың тұжырымдамалық тәсілдері әзірленді. Құқықтық мәдениетті, азаматтық белсенділікті, білім алушылардың жауапкершілігін, шығармашылық және сыни тұрғыдан ойлау, даулы жағдайларды дипломатиялық жолмен шешу қабілетін қалыптастыру үшін оқушылар мен студенттердің дебаттық қозғалысы, жалпы ұлттық мәдени білім беру жобасы іске асырылуда. Республикада 6638, мектептерде 5905, колледждерде 733 дебат клубы бар. Жас дебатерлер, мектеп, студенттер парламенті, ұлттық жобасы аясында білім алушылардың әлеуметтік және шығармашылық белсенділігі дамуда. 100,000 мектеп және студенттік парламент мүшелері азаматтық сана мен белсенділікті қалыптастыруға, көшбасшылық мінез-құлық дағдыларын, ұйымдастырушылық қабілеттерін дамытуға бағытталған әртүрлі әлеуметтік жобалардың қатысушылары болып табылады. Республикада 7000-нан астам мектеп және студенттік парламенттер бар. Мектеп және студенттік өзін-өзі басқаруға 400 мыңнан астам білім алушы тартылған. Балалар және театр мәдени білім беру жобасы табысты дамуда. Театр қойылымдарына бару, белгілі мәдениет және өнер қайраткерлерімен, театр және кино әртістерімен кездесулер арқылы балаларды театр өнеріне тарту эстетикалық талғамның қалыптасуына, ұлттық мәдениеттің, қазақ және басқа халықтардың дәстүрлерінің сақталуына ықпал етеді. Республика мектептерінде 2000-ға жуық театр үйірмелері ашылды. Онда 30 мыңнан астам жас театр әуес қойлары айналысады. Өнер мектептері оқушылар сарай базасында 10 мыңнан астам бала театр әлемін танып біледі. Жыл сайын театрдың ғажайып әлемі республикалық театр өнерінің фестиваль байқауы өткізілуде. Балаларға қосымша білім беруді 70 мыңнан астам педагог қамтамасыз етеді. Қосымша білім беру педагогтерінің біліктілігін арттыру бойынша үлкен жұмыс жүргізілуде. Оларды ынталандыру мақсатында біліктілікті арттыру курстарының практикаға бағдарланған 40 білім беру бағдарламалары, музыка, көркем өнер мектептері, өнер мектептері үшін 85 білім беру бағдарламалары әзірленді. Өнер кәсіптік дизайн және авиамодельдеу, робот техникасы және IT, био және нанотехнологиялар, бұл балалар технопарктерінде, бизнес-инкубаторларда, зерттеу алаңдарында және интерактивті зертханаларда оқушылар білім алатын бағыттар. Идеядан іске асыруға дейін балаларға қосымша білім беру жүйесінің жаңа моделі. 3 маңызды қадамды шешуге бағытталған Қазақстан Республикасы оқу-ағарту министрлігінің республикалық қосымша білім беру оқу әдістемелік орталығының стратегиялық бастамасы. Бірінші қадам. Серіктестік парадигмасы және ынтымақтастық саясаты. Мемлекеттік және мемлекеттік емес секторларды шоғырландыру. Тақырыптық білім беру кластерлері. Бастамашыл стартаптар мен бағдарламаларды қолдауға демеушілерді, меценаттарды тарту, дарынды жастар мен жас мамандарға арналған білім беру және дамыту ұйымдары, мемлекеттік жекешілік әріптестік аясында балаларға арналған заманауи қосымша білім беру объектілерін салу. Екінші қадам – қалалық және ауылдық жерлерде көрсетілетін қосымша білім беру қызметтерінің сапасы арасындағы алақашықтықты қысқарту.
қосымша білім беруге мемлекеттік білім беру тапсырысын орналастыру. Оқушылар сарайларының базасында балалар технопарктері мен бизнес-инкубаторлар желісін дамыту. Ауыл мектептері базасында мектептен тыс ұйымдар филиалдарын ашу. Тұрғылықты жерден қадамдық қол жетімділікті қамтамасыз ету. Үшінші қадам – білім беру қызметтерінің сапасын арттыру. Балаларды қосымша біліммен қамтуды арттыру. STEM және STEAM білім беру бағыттары бойынша жалпы орта және қосымша білім беруді интеграциялау. Еліміздің жоғары оқу орындарында жобалық конструкторлық инжиниринг орталықтарын ашу. Қосымша білім беру педагогтеріне арналған қосымша білім беру жүйесін жаңғыртудың табыстылығы қоғамның оны түсінуі мен қолдауына байланысты. Сондықтан оны іске асырудың негізгі тетіктерінің бірі барынша ашықтықты және азаматтардың қосымша білім беру процестері туралы объективті ақпаратқа қол жеткізуін қамтамасыз ету. Қосымша білім беруге инвестициялар заманауи балалық шақтың кешенді инфрақұрылымын қалыптастыруға мүмкіндік береді. Бұл тұжырымдаманың артында ең алдымен әр баланың өзін-өзі тану құқығын қамтамасыз ету. Білім беру бағдарламаларының жоғары сапасы 21-ші ғасырдағы қоғамның қажеттіліктеріне толық жауап беретін және балаға әлемнің тез өзгеретін жағдайларында өзін табуға көмектесетін көптеген ұсыныстарды таңдау мүмкіндігі жатыр.